Сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен батыс өңірінде кең таралған балық аймақ әзірлейтін боламыз. Негізі жасалу жолы өте оңай. Одан кейін бірінші бізге қаймақ, сгущенка, консервіленген ананас, жаңғақ керек болады. Ыдысымызға қаймақтың барлығын салып, молоконың жартысын құйып, жақсылап араластырып, бір шетке қойып, одан кейін консервіленген ананастың ішінде суын бөлек алып, суын қоспаймыз, суын бөлек алып, одан кейін ананасты көбіктеп тураймыз. Барлығын қоссаңыз да болады, немесе жартысын да қоссаңыз болады, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Одан кейін осылай көбіктеп тураймыз, одан кейін жақсылап араластырамыз. Одан кейін жаңғақты алып, жаңғақты майдалап, қолыңызбен майдаласаңыз болады, үгітіп майдалап, бір уыс қоссаңыздар болады, немесе жаңғақты жақсы көретіндер көбіректеу қоссаңыз болады. Содан кейін шаймен ұсынсаңыз болады, өте дәмді болып